Ассаламу алейкум, қазақ елі, қалайсыздар? Аты жөнім Айнай Ферной Сабекұлы болып келеді. Менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бұл YouTube каналымда мен еркек денсаулығына байланысты пайдалы ақпараттармен бөлісетін боламын. Міндетті түрде тіркеліп алыңыздар. Бүгінгі тақырып кішкентай балаларда кездесетін аурулар туралы болады. Қандай аурулар екенін қазір тізіп айтып кетемін, сосын жайлап әрқайсысымен бөлісетін боламын. Ол біріншісі қазіргі кезде жиі кездесіп жатқан скрытый половой член, жасырын мүше дейді кішкентай балаларда. Екіншісі фимоз, үшіншісі парусовидная мошонка, төртіншісі гидрацелі ауруы, бесіншісі криптархизм, алтыншысы гипосподия аурулары, эписподия аурулары, экстрафия мочевого пузыря аурулары. Осы аурулар қазіргі кезде кішкентай балаларда жиілеп келе жатыр. Бірінші тақыры бұл скрытый половой член бойынша ақпаратпен бөлісетін боламын. Келесі тақырыптарды келесі видеоларында көретін боласыздар. Скрытый половой член дегеніміз не? Ол мүшенің жасырын мүше дейді. Көріңіздер ме, мүше сыртқа қалай қаншалықты шығып тұрса, ішке қарай тура соншалықты мүшенің жартысы іште орналасқан коринг половой члені деп аталынады. Енді қазіргі кезде балалардың мынау мүшесі полностью ішке қарай орналасқан, мынау іште болады, жасырын болып тұрады. Кожасы кішкентай ғана бітіп шығып тұрады. Мүшенің кожасын ұстаған кезде мүше ішке қарай кіріп кетіп отырады. Бұл жасырын мүше дейді. Бұндай кезде бұл мүшеге обрезание жасауға болмайды. Өкінішке орай біздің кейбір әріптестеріміз мүше сыртқа шығады деп, немесе ата-аналардың салғырттығына байланысты молдаларға, тәуіптерге, мысалы, барып жасатып жатыр. Олар мүшен сыртқа шығады деп, сол мүшесін обрезание жасап тастап жатыр. И ол балаларда мүше сыртқа шықпайды ол. Іште қалып тұра береді. Просто оның жаңағы сырттағы мүшесінің өзінің кожасы жетіспейтін болады. Ертен балалар өсе келе мүше сыртқа шығып кетпейді, іште тұра береді. Сосын бала өскеннен кейін оларға комплекс, психологическая травма алып келуі мүмкін. Балаларда комплекс пайда болуы мүмкін. Балалар жаңа достарымен бір жаққа барудан ұялуы мүмкін. Ата-аналар маған хабарласқан, балам даже школға бармай жатыр, басқа школға барам деп, школымызды ауыстыру керек деп, шағымданып жатыр деп маған хабарласқан ата-аналар да бар. Себебі балалар, олар білесіздер, олар жестоки, олар аяу дегенде білмейді, ол көрген нәрсесін бетке айта салады да. А менде бір бала болды, ол спортпен айналысады екен. Москваға жарысқа барған екен спортпен. Сол кезде спортпен айналысып жүргетін балалар біледі ғой, ол душқа барады, олар жаңағы жуынады, неден кейін киімдерін ауыстырады, ол әрқайсына бір раздевалка болмайды ол балаларда. Сол үшін олар ауыстырып жатқан кезде ол бір-бірлерінің мүшесін көруі мүмкін. Сол кезде жаңағы мүшесін көріп қалғанда қасындағы балалар мазақтаған. Содан кейін жаңағы бала мен болды, ол спортты тастаймын, мен спортпен айналыспаймын деп бала спортқа бармай қойған. Сондай ата-аналар солай хабарласып жатыр да, ол негізі ата-ананың салғырттығынан, ата-ананың жауапкершілігінің төмендігіне байланысты. Себебі бұл ата-ана бірінші өзі қарау керек, бала қалай дамып жатыр. Баланың мүшесі жасына сай ма, қасындағы інілері болса, солармен салыстыру керек, ағалар болса, ағалармен салыстыру керек. Егер баланың мүшесі кішкентай болса, оны обрезание жасап тастауға болмайды. Бірінші оны разбираться ету керек, не үшін ол кішкентай. Ол мүшесі іште болған үшін кішкентай ма, или мүшесі размері сондай кішкентай ма. Микропенис деп аталады. Екі жағдайда да обрезание жасауға болмайды. Микропенис болса, оның гормондарын тексереміз де, гормондар арқылы мүшесін өсіреміз. Ал егер іште қалып кеткен жасырын мүше болатын болса, онда оны сыртқа шығарып, содан кейін ғана обрезание жасаймыз. Сол үшін ата-аналарға айтарым, балаларға жауапкершілікпен қараңыздар. Бұл өте үлкен жауапкершілік. Бұл ертең балалардың болашағына сіз өздеріңіздің қолдарыңызбен балта шауып жатырсыздар. Осындай балалар қазір келіп жатыр. 30-ға келген, 35-ке келген, 40-ға келген балалар неге үйленбейсің десе, менің мүшем кішкентай, мен қалай үйленем деп жүреді. Сол үшін мүшесін қарасақ, кезінде, кішкентай кезінде обрезание жасап тастаған. Дұрыс емес обрезание жасап тастаған. Сол обрезанияны бала ұялып, ата-анасына айтпай, дәрігерлерге келіп, бізге
бірінші жолы бізге келіп шағымданып жататын балаларды кездестіріп жатамыз. Сол үшін ата-аналар жауапкершілікпен қараңыздар. Бұл сіздер ойлағандай жеңіл оңай нәрсе емес. Мүшенің басындағы шеткі тінін алу. Мысалы бізде даже кейбір урологтар өте жақсы үлкен операциялар жасауы мүмкін, бірақ обрезание операция жасамауы мүмкін, обрезание. Сол обрезание жасау оңай емес. Обрезание түзу жасау, толықтай көмек көрсету, әдемілік қылып жасау ол оңай емес. Сол үшін обрезание жасатар кезде таңдау керек, іздеу керек. Сол профессионалдарға кім жақсы жасап жатыр, кім сомен айналысып жатыр, соларға жасатуға тырысу керек. Қазіргі 21-ші ғасырда молдаларға обрезание жасатуға болмайды. Кезінде жасатқан молдаларға, оларға Алла разы болсын, себебі дәрігерлердің, может, жетіспеушілігінен ба, уролог дәрігерлердің ол кезде, может, дұрыс дамымаған кезінде ма, сол кезде молдалардың көмектері бізге болған, сол кезде олар жасаған, қазіргі кезде енді дәрігерлеріміз жеткілікті. Обрезанияны үй жағдайында жасауға кеңес бермеймін. Обрезанияны стерильных условиях емханаларда жасауға тырысу керек. Бұл да кәдімгі операция болып есептелінеді. Бұл үй жағдайында ол стерильный условия жасау мүмкін емес. Инструменттер стерильный болғанмен жан жағындағы жасайтын условиялар ол стерильдік жағдай болмайды. Сол үшін балаларыңызға обрезание жасататын кезде бірінші кімге жасататыңызды іздеңіз, сол адамды зерттеңіз, содан кейін барып балаларыңыз бірінші мүшесі дайын ба, соны тексеру керек. Егер мүшесі дайын болған жағдайда ғана барып обрезание жасату керек. Ал егер скрытый половой член болса балаңызда, онда міндетті түрде ол жерде операция жасау керек. Ол жерде обрезание жасауға болмайды. Мүшең өсіп кетеді, обрезаниядан кейін дегенге сенбеңіз. Мүшеңіз размері өсіп тұр, итак, просто ол тығылып тұр іште. Оның мына жақтағы связка бар, мына мүшені ұстап тұратын. Сол связкалар дұрыс жетілмеген олда, біз дополнительно мүшені сыртқа шығарып, дополнительно осындай связка жасаймыз. Мынау енді іштегі связка, мына жақта кожа мен тағы ұсталынатын связкалар бар, сол сондай біз дополнительно связка жасап, мүшені сыртқа қарай фиксировать етіп қоямыз. Сол үшін обрезание жасайтын кезде жақсылап ойланыңыздар. Егер бұл айтылған ақпарат сіздерге пайдалы болған болса, төменге комментарий жазып, отзывтарыңызды қалдырып кетіңіздер. Келесі видеода қандай тақырыптар естігілеріңіз келсе, соларды жазып кетіңіздер. Міндетті түрде соларды айтуға тырысатын боламыз.